Жапонияның Хиросима префектурасында лай көшкіннен қаза тапқандар саны 50-ге жетті. Бұл туралы елдің төтенше жағдайлар басқармасы хабарлады. Үсті-үсті жоғалғандар саны 38 адам. Апат болған өңірде құтқару іздеу амалдары 5-ші күн бойы жалғасуда. Хиросима маңында жаңбыр толассыз жауып, жаңа лай көшкіні қаупі төніп тұрғандықтан құтқарушылардың жұмысына жиі үзіліс жасалып отыр. 1600-ден астам тұрғын уақытша баспаналарда қалуға мәжбүр, ал 160 000 тұрғын қауіпсіз аймаққа көшу туралы ескерту алды.